Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы саяси билік. Оқу мақсаттары – деректерді талдау негізінде биліктің және саяси басшылықтың түрлерін анықтай отырып салыстыру, азаматтардың мемлекеттік істерге, билікке араласудағы рөлін, құқықтық мәртебесін, қоғамдағы орнын, ерекшеліктерін талдау. Ал сабақтың мақсаттары – биліктің түрлерін түсіндіре алу, легитимдіктің түрлерін салыстыру, ерекшелігін анықтау. Келесі, сабағымыздың бағалау критерия – деректерді талдау негізінде биліктің легитимділігі түрлерінің мықты және әлсіз жақтарын анықтай алады, салыстырады. Мемлекеттік биліктің заң шығарушы, атқарушы, сот билігі деп үш тармаққа бөліну ерекшеліктерін талдайды және бағалайды. Келесі, билік туралы. Жалпы билік туралы шығыстың көрнекті ойшылы Ибн Халдун, адамдардың басқа жан жануарлардан ерекшелігі ол билік үшін күреседі деп айтқан екен. Ал ағылшын философы, қоғам қайраткері Бертран Рассель физикада басты ұғым энергия болса, қоғамдық ғылымдарда негізгі ұғым билік болып табылады деген. Американдық әлеуметтанушы Талкот Парсонс экономикалық жүйеде ақша қандай орын алса, саяси жүйеде билік те соншалықты орын алады деп айтқан екен. Келесі, биліктің бірнеше анықтамалары бар. Теологиялық анықтама. Билікті белгілі бір мақсатқа, белгіленген нәтижеге, қорытындыға жету мүмкіндігі деп түсіндірсе, бихевиористік анықтама. Басқа адамдардың жүріс-тұрысын, өзін-өзі ұстауын өзгерту мүмкіндігіне негізделген іс-әрекеттің негізгі түрі деп атаған. Келесі анықтама – инструменталистік анықтама. Белгілі бір құралдарды, амалдарды пайдалану қолдану мүмкіндігі деп түсіндіреді. Келесі – структуралистік анықтама. Басқарушы мен бағынушының арасындағы ерекше қатынастардың түрі деп түсіндіреді. Конфликтілік анықтама – дау-жанжал жағдайында игілікті бөлуді реттейтін мүмкіндік, шиеленісті шешудің құралы деп түсіндіреді. Келесі, сонымен билік дегеніміз біреулердің басқаларға әмір жүргізуге, бұйрық беруіне, басқаруға деген құқығы мен еркі, біреулердің басқалар жөнінде дегенін іске асыру және олардың тәртібі мен қызметіне белгілі бір ықпал ету қабілеті мен мүмкіндігі. Келесі, жалпы саяси биліктің өзіндік қызметтері. Қоғамның саяси жүйесін қалыптастыру, әртүрлі деңгейде қоғам мен мемлекеттердің істерін басқару, үкімет органдары, саяси емес процестерге басшылық жасау, саяси және басқа да қатынастарды бақылау, белгілі бір қоғамға сәйкес басқарудың түрін, саяси тәртіпті және мемлекеттік құрылысты құру, қоғамдық тәртіп пен тұрақтылықты қолдау, дау-дамай шиеленістерді ашып, оларға шек қою және дер кезінде шешу, қоғамдық келісімге, мәлімеге келу тағы сол сияқты қызметтері жатады. Келесі, саяси биліктің бірнеше әдіс құралдары бар. Біріншісі экономикалық қор. Қандай саяси билік болмасын, оған қаржы қаражат қажет. Экономикалық қорға қоғамдық өндіріс пен тұтынуға керек басқа да материалдық құндылықтар жатады. Құнарлы шұрайлы жерлер, пайдалы қазба байлықтар және ақша жатады. Келесі, әлеуметтік әдіс құралдар, үстемдік етіп отырған билік, өзін қолдайтын, оның одан әрі өмір сүруіне мүдделі адамдарды топтастырады, ондай рөлді ең алдымен оның мәртебелі, абыройлы көптеген жеңілдіктерін пайдаланатын қызметкерлері орындайды. Келесі, күш жұмсау құралдары, олар мемлекетті қорғайды, ішкі тәртіпті сақтайды. Саяси билікті құлатуға әрекет жасаушыларға мүмкіндік бермейді. Оларға әскер, полиция, қауіпсіздік органдары, сот және прокуратура жатады. Ақпарат құралдары, радио, теледидар, баспасөз, тағы сол сияқты ақпарат құралдары тек өз еліндегі жағдай ғана емес, дүние жүзінде не болып, не қойып жатқанын көріп біліп отырады және таратады. Келесі, биліктің легитимділігі. Демократиялық жағдайда мемлекеттік билік легитимді болуының екі түрлі шарты бар. Біріншісі,
халықтың қалауы бойынша қалыптасуы және көпшіліктің еркіне қарай орындалуы қажет. Ал екіншісі, мемлекеттік биліктің конституциялық қағидаларға сәйкес жүзеге асырылуы қажет. Макс Вебер бойынша легитимдіктің үш үлгісі көрсетілген. Біріншісі әдет-ғұрыптық легитимдік. Әдет-ғұрыптық легитимдік дегеніміз халықтың санасына сіңген, әбден бойлары үйреніп, дұрыс деп тапқан салт-дәстүрге сүйенеді. Мысалы, хан патша билігі. Ал харизматикалық билік дегеніміз ерекше батырлығымен, адалдығымен немесе басқа үлгі қабілет қасиеттерімен көзге түскен адамды басшы етіп жариялап, соның соңынан еру. Мысалы, Мұхаммед пайғамбар билігі. Келесі, ақыл парасаттық және құқықтық легитимдік. Қазіргі саяси құрылым орнатқан құқықтық ережелерге, тәртіптің ақыл ойға сыйымдылығына негізделу, оған конституция жатады. Келесі, биліктің жіктелуі. Демократиялық саяси жүйе ойдағыдай өз ісін атқару мақсатында мемлекеттік билікті заң шығарушы, атқарушы және сот билігі деп үш тармаққа бөледі. Оның негізін салушы ағылшын ойшылы Джон Лок және Монтескье болды. Келесі, үш тармақтың біріншісі заң шығарушы билік, оған парламент жатады. Заң шығарумен, оны бекіту өзгерту мен жоюмен айналысады. Ол заң қабылдайды, салық салуды анықтайды, үкіметті тағайындайды, бюджетті бекітеді, соғыс ашып және әскермен қамтамасыз етеді. Сауданы реттейді, сотты ұйымдастырады, халықаралық келісім шарттарды қабылдайды, саясаттың маңызды ішкі және сыртқы бағытын анықтайды, конституция атымен оның жұмысына арнайы органдар бақылау жасайды. Атқарушы билік, үкімет пен әкімшілік жатады. Оларды заң шығарушы өкілдік органдар қалыптастырады. Атқарушы билік, заң шығарушы биліктің бақылауында болып, олардың алдында есеп береді. Оның жұмысы заңға негізделіп, заң шеңберінде істеуі қажет. Сырттай қарағанда ол заң шығарушы билікке тәуелді болады. Бірақ іс жүзінде ол саяси жүйенің маңызды бөлігіне айналған және қоғамдық өмірде зор рөл атқарады. Үкімет саяси шешімдер қабылдайды, ал әкімшілік ол шешімдерді жүзеге асырады. Келесі, сот билігі адамдардың құқығын қорғайды, заң бұзушылықтан сақтайды. Парламент не президент қабылдаған заңдардың конституциялы жарғылардың сәйкестігін анықтайды. Оны халық немесе өкілетті мекемелер қалыптастырады. Ол заң шығарушы немесе атқарушы билікке тәуелсіз болады. Өз жұмысында тек заңды ғана басшылық қалады. Егер жоғары сот мемлекеттік органның немесе қызмет адамының шешімін конституцияға қарсы десе, ол шешім толығымен күшін жояды. Соттың маңызды принциптеріне жариялық, айыпкердің өзін қорғауға және сот үкімін бұздыру туралы шағым арыз беруге құқығы жатады. Келесі, жаңа сабаққа байланысты тапсырмаларға назар аударамыз. Жалпы сабақты бекіту тапсырмаларына назар аударамыз. Әр оқушы өз таңдауы бойынша зерттеу жұмысын жүргізу, саяси билік, әдет-ғұрыптық легитимдік, харизматикалық легитимдік, ақыл-парасаттылық легитимдік сияқты сөздерге сөздерді таңдап алған режимдерді түсіндіреді, белгілер мен сипатын талдайды. Келесі екінші тапсырма. Кестеде биліктің үш тармағы көрсетілген. Заң шығарушы билік, атқарушы билік және сот билігі. Осы биліктерді анықтамалармен, сипаттамасымен сәйкестендіру. Үшінші тапсырма. Топтарда жұмыс жасау. Бірінші топ билік паспортын жасаймыз. Екінші топ мемлекеттік билік өмірбаянын жасаймыз. Үшінші топ саяси билік түйіндемесін, яғни резюме жасаймыз. Төртінші топ мемлекет туралы энциклопедияға қысқаша мақала жазамыз. Келесі, жаңа сабаққа рефлексия. Қорытынды, не үйрендім, не білдім,
не білгім келеді деген сұрақтарға өз жауаптарыңызды түртіп қойыңыздар. Дескрипторлар қойылған сұрақтарға жауап беріледі, өз ойларымен еркін дәлелмен жеткізуі қажет. Келесі үй тапсырмасы, бірінші тапсырма. Мына кестені толықтырамыз. Биліктің анықтамасы, биліктің мәні, биліктің түрлері, биліктің теориялары, биліктің белгілері, биліктің құрылымы. Кестенің екінші жағына жауаптарыңызды жазуды ұсынамын. Екінші тапсырма. Қоғамның тұрақты және жан-жақты дамуы билікке байланысты ма? Билік қажет пе? Осы сұраққа пікір жазамыз. Үшінші тапсырма. Егер де мен билікте болсам атты шағын шығарма жазу. Кері байланыс ретінде рефлексия пирамидасын ұсынамын. Бірінші, есте сақтау керек бір маңызды мәлімет. Мен көбірек білгім келетін екі мәлімет. Мен білген үш мәлімет. Мен үйренген төрт мәліметке жаңағы өздеріңіздің жауаптарыңызды түртіп алыңыздар. Келесі тақырып бойынша қосымша мәліметтерді мына жерден ала аласыздар. Мына ссылка бойынша жаңағы интернеттен тапсырма ала аласыздар. Және де мынандай оқу құралдарын ұсынамын. Жалпы бүгінгі сабақ осымен аяқталды, балалар. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау-саламатта болыңыздар.